Хабаевтың жарақаты ауыр екенін көріп отырмыз. Алысқа лақтырған, бұл жақты қақпаға соққы бағытталды және Таразы басы теңесті. Есеп бірде бірі. Дарко Биедов чемпионаттағы алғашқы голын соғып отыр. Бұл сербиялық шабуылшы және бұл жерде қорғаушылар сесен легионер. Қазір қайталап көреміз. Шабаевтың асырған добы тура Биедовтың аяғына келген. Бұл жерде Тараздың қорғаушылары Биедовты қараусыз қалдырған екен. Мақсат Әмірханов команда капитаны қазір бұл жерде сылбыр қимылдады.